бүгін таңертең қала тұрғындары ерекше табиғи құбылыстың куәсі болды нақтырақ айтсақ аспанда төңкерілген кемпір қосаққа ұқсайтын жартылай шеңберлі жарық сәулесі көпшілікті таң қалдырды кейбірі тіпті видео жазбасын әлеуметтік желіге жүктеп күн үшке бөлінді деп таң тамаша болды бұл құбылыс нені білдіреді ғылыми дәйектерге сүйенсек күннің қоралануы атмосфералық оптикалық құбылыс ретінде белгілі яғни күннің айналасында бұлттағы мұз кристалдарының сынып шағылуынан жарық жолағы пайда болады мұны күн галосы түзілді деп те атайды ал күні көз қариялардың айту бойынша күннің қоралануы қыстың қатты болатындығын білдіреді қарашаның бірінші 10 күнінде тоң қатып жел тұрса қаңтарға дейін қар жаумас жапырақтар түспесе қар ұзақ жатпас күн ашық болса қыс жылы бұлт жиі үйірілсе 90-ның ортасында қатты аяз тұрмақ деп болжаған ал синоптиктердің болжамына сүйенсек алдағы күндері әсіресе еліміздің солтүстігінде аязды күндер күтіледі